Қайырлытан, құрметті көрермендер, біз дәл қазір Нұрсұлтан Назарбаев әуежайындамыз. Бұл жерде ерекше қызмет түрі іске қосылған, яғни 9 тамыздан бастап ұшаққа мінердің алдында сіздің салмағыңызды өлшейді. Не мақсатта өлшейді, қалай өлшейді, оны мен де білмеймін, ендеше мамандардан бірге білейік. Әдеттегідей, мына тіркеу бөліміне келіп, құжатыңызды тапсырып, тіркеуден өткен соң, мына тура жанына келіп, салмақ өлшейтін таразыға тұрға болады, ендеше кеттік. Салмақ өлшеп жатырмыз. Бұл жерде әлбетте жолаушылардың құқығы сақталады. Яғни бұл жерге мынандай перде қойған, яғни жолаушылар өзінің салмақ өлшеп жатқанын сырт көзге көрсетпес үшін. Сәлеметсіз ба, Гүлмира Жаңабайқызы. Жалпы бұл салмақ өлшеу не мақсатта жүргізіліп жатыр, соны түсіндіре кетсеңіз. Жолаушылардың өлшеу жалпы 9 және 31 тамыздың аралығында өтеді. Нұрсұлтан және Алматы әуежайларында, ішкі және халықаралық рейстерінде. Бұл рәсім жолаушыларды өлшеуі негізі әуе кеменің теңгерімін орнату үшін бізге статистикалық мәліметтер қажет. Негізі ол іс-шара халықаралық әуе көлігінің қауымдастығының ережесіне сәйкес ұйымдастырылды. Бұл шара қаншалықты жиі жасалып отырады? Негізі әрбір мүше компания бұл мәліметті 5 жылда бір рет беріледі. Биылғы іс-шарамыз жалпы бірінші рет болып тұр. Бұл жаңағы билет сомасына кірмейді ғой, ешқандай әсері жоқ қой? Жалпы бұл рәсім іс-шара билет бағасына ешқандай әсер етпейді. Бұл үрдіс әлем елдерінде біраздан бері дәстүрлі түрде жалғасып келеді. Тіпті кей мемлекеттер жолаушылардың салмақ өлшеуін міндеттеп қойған. Бұған себеп біріншіден жоғарыда айтқандай ұшақтың қанша жанар жағармай жағатынын, қанша жолаушымен жүк тасымалдай алатынын анықтау болса, екіншіден бұл тұтынушылардың сұранысынан туған қажеттілік көрінеді. Сөйтіп ұшақ салонында жанындағы адамға кедергі келтіретін кей жолаушыларға екінші орынды да сатып алу талап етіле бастаған. Тіпті ақш пен еуроодаққа кіретін мемлекеттердің халықаралық әуежайлар 2013 жылдан бері міндетті қосымша ақы қызметін іске қосыпты.